Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Зейін онлайнға қош келдіңіздер. Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз Балуан Шолақ Баймырзаұлы, Сегіз-сері Бақрамұлы, Мәди Бәпиұлы және Естай Беркінбайұлы поэзиялары. Олай болса, назар аударыңыздар. Балуан Шолақ Баймырзаұлынан бастайық. Балуан Шолақ Баймырзаұлы 1854-1919 жылдары өмір сүрген сал серілер тобының көрнекті өкілі. Балуан Шолақтың азан шақырып қойған аты Нұрмағамбет. Балуан Шолақ Хан тауында өмірге келгенімен жер жанаты Көкшетауда өмір сүрген. Балуан Шолақтың әкесі Баймырза ағаштан түйетін ағаш шебері, анасы Қалампыр ерен күшейесі болған. Балуан Шолақта жастайынан өнердің әр түрінде құмартып өскен, күресе кетсе жеңетін, бәйгеге шапса озатын ерекше өнер иесі болып өскен. Балуан Шолақ ән жырға да әуес болған. Мен өзім 10 жасымнан зорақ едім, намазбен оразаға олақ едім. Барғанда о дүниеге кешір Құдай, оң қолым отқа күйген шолақ едім деп өзінің жайын өлеңмен жеткізген. Балуан Шолақ өлеңдерінің қайнар көзі, бастау бұлағы халық әдебиет үлгілері болған. Ақынның өзінің жаңағы қынжыл өлеңінде жапалақ құс болғанмен неге дәрі, жаманның кісілікке барма сәні, жаманға айтқан сөздің еш қонбайды, ағады құлағынан сөздің бәрі деп. Ел ішіндегі мына айтып өткен пасықтық жамандықты сынаған. Балуан Шолақ өлеңдерінде өз өмірі арқа болған. Сентябрь өлеңінде былай дейді: бұл күнде 35-те мені жасым, қамалдың бұзып жүрмін таумен тасын, кешегі сентябрьдің базарында көтердім 51 пұт кірдің тасын деген өлең жолдарынан көруге болады. Балуан Шолақ есіммен бірге аталатын бір есім бар, ол әрине Ғалия есімі. Ақынның Ғалия әнінің 20-ға жуық сөз мәтіні бар екені анықталған. Балуан Шолақ жан серігі Ақбоз атын Ақбозат, айналайын менің қалқам, сен үшін талай тасты қылдым талқан деп ерекше сүйіспеншілікпен жырлаған. Балуан Шолақ Баймырзаұлы 1919 жылы 55 жасында қайтыс болған. Балуан Шолақтың Ғалия, Дікілдек, Сентябрь, Қосалқа, Желдірме, Көкшетау, Дүние, Талдыкөл, Қынжыл, Дүние, Қоңыр, тағы да басқа ән өлеңдері бар. Балуан Шолақтың өмірінен көрнекті жазушы Сәбит Мұқанов Балуан Шолақ атты повесть жазған. Сегіз-сері. Сегіз-сері Бақрамұлы 1818 жылы Солтүстік Қазақстан өңірінде Бақрам батырдың отбасында дүниеге келген. Сегіз-серінің шын аты Мұхаммед-хан Апия. Әке-шешесінен ерте жетім қалған Сегіз-сері атасы Шақшақ пен әкесінің інісі Жанат серінің тәрбиесінде өсті. Өзі білімді болған Шақшақ Сегіз-серіні Омбы қаласындағы Сібір қазақ-орыс әскери училищесінде оқуға берген. Онда 6 жыл оқыған Сегіз-сері қазақ шығыс әдебиетінің үлгілерімен, қисса дастандарымен терең танысуға мүмкіндік алған. Сегіз-сері Қозы Көрпеш Баян сұлу жырының бір нұсқасын қағаз бетіне түсірген. Сегіз-серінің Мақпал мен Сегіз дастаны, Ақбұлақ, Гауһар тас, Өкініш, Шомбал биге, Не ғаріп, Үміт, Қызғалдақ, Еңгілік, Әйкенай деген ән өлеңдері бар. Ақынның Өкініш өлеңі халық батыры Исатай жоқтау түрінде шықса, Шомбал биге өлеңінде жағымсыз іс-әрекеттерімен халқына жақпаған бейманаптарды сынаған. Не ғаріп деген терме өлеңі адамның жасы, өмір мұраты туралы насихатқа, үлгіге құралған. Сегіз-сері Үміт, Қызғалдақ өлеңдерінде махаббатты, шынайы сезімді жырлаған. Сегіз-серінің бойындағы тағы бір ерекше қасиеті ол балуандығы. Сегіз-серіден қалған нақыл сөздер, мысалға өнерсіз өмір, бос өмір. Я болмаса тура айтқан тура қарайды, жаманға оқ өтсе де сөз өтпейді, тағы да басқа. Сегіз-сері Бақрамұлы 1854 жылы қайтыс болған. Мәди Бәпиұлы. Мәди Бәпиұлы 1880-1921 жылдар арасында өмір сүрген қазақтың сал серілер тобының көрнекті өкілінің бірі.
Мәди Бәпиұлының Қарқаралы, Қаракесек, тағы да басқа ән өлеңдері бар. Өлеңдеріне ақынның өз басындағы жағдайы арқау болған. Одан кейін бізде Естай Беркінбайұлы. 1874-1948 жылдар өмір сүрген, Естайдың атын қазақ әдебиеті мен мәдениет тарихына паш еткен атақты Қорлан әні еді. Сондай-ақ ақынның Жай қоңыр, Бір мысқал деген өлеңдері бар. Олай болса, үйге тапсырма жаңа ғана өткен Балуан Шолақ Баймырзаұлы, Сегізсері Бақырамұлы, Мәди Бәпиұлы, Естай Беркінбайұлы поэзияларының толық нұсқасын оқу, шығармаларымен танысу. Келесі кездескенше сау болыңыздар.